ұлттық бірыңғай тестілеуде жоғары бал жинауға көмектескен күдіктілер ұсталды. Ақшаға бал сатқандар Қызылорда мен Шығыс Қазақстан облысындағы тестілеу орталығының қызметкерлері. Күдіктілер білім бағалау процесіне араласып, талапкер мен педагогтердің компьютеріне қашықтан қосылған. Осылайша талапкерлерге тестен жоғары нәтиже жинап берген. Негізгі үш күдікті 19 шілдеде ұсталды. Тінту барысында қашықтан қосылуды қамтамасыз ететін техникалық құрылғылар мен заттай дәлелдемелер тәркіленді. Қазір тергеп-тексеру амалдары басталды. Былтырда ұлттық қауіпсіздік комитеті осыған ұқсас қылмыс жасаған 6 адамды жауапкершілікке тартқан еді.